Сәлем достар, мінекей бүгін Қытай елінен тағы да 7 сәлемдеме келді. Сол 7 сәлемдемені ашып көрелік. Бірінші мінекей мынадан бастайық. Бұл мінекей мынандай трубка сияқты. Бұл машинаның жаңағы фарын, яғни артқы стоп сигнал дейді, сондайларды тонировать ету үшін арналған пленка. Тонировка былайша айтқанда. Бұл бағасы қанша тұратынын, қанша уақытта келгенін қазір айта алмаймын, есімде жоқ. Төменгі жағында ссылкада жазатын боламын. Солға басайық. Мінекей өкінішке орай мынандай сырттары мінекей мынандай мыжылған екен. Бұл машинаның фарына жабыса ма, жабыспай ма білмеймін. Мінекей көріп тұрсаңыздар, мінекей осындай бүктелген мыжылған сияқты болып көрініп тұр. Бірақ бұл жабыстырған кезде еш нәрсе етпейді деп ойлаймын. Бұл мінекей осы. Келесі тапсырысымыз мінекей мына жақтан бастайық. Бұның көбі, бұл жердегі заттың көбі трек нөмірсіз келгендіктен ішінде нақты қандай зат екенін айта алмаймын. Мынау 4 тал мінекей мынандай светодиодты электр шамы машинаға арналған. Бұл жаңағындай номерді салонның ішін жарық қылуға арналған светодиодты шам. Мінекей мынандай 3 кішкентай светодиоды бар. 4 дана. Бұның да ссылкасын осы видеоның астында көрсететін боламын. Қанша тұратын және қанша магазинге ссылканы саудагерге. Кішкентайлардан бастайық. Мынау мінекей, бұл да трек нөмірсіз келген. Ашып көрелік. Бұл да сол бір электр шам біреуі болу керек. Шатаспасам, иә. Бұл да дәл сондай, мінекей 4 тал электр шамы. Бірақ бұл жерде мынандай 3 емес, 9 тал мынандай светодиодты шамдар бар. Мінекей. Бұның істейтін, істемейтін сосын көре жатармыз. Келесі мінекей, бұл да трек нөмірсіз келген. Бұл трек нөмір бермеген себебі жіберетін тауардың пошта қызметінің ақысын төмендету мақсатында істелінген. Мінекей, бұл да 4 тал светодиодты шам. Сынып ала беретін шығар. Мінекей бүйтіп сындырып, шетінен ала береміз керектісін. Бұл жерде мінекей өте кішкентай 9 тал светодиодты шам. Бұл да жаңа машинаның салоны, сондай освещениеге арналған. Сондай кішкентай электр шамдары. Келесі не екенін білмеймін. Бұл да трек нөмірсіз келген. Трек нөмір жоқ ешқандай. Бұл бізде мінекей мынандай электрлі градусник.
Бағасы ұмытпасам шамамен 99 цент болу керек. Мінекей істеп тұр. 37 градус дейді. Қазір қаншалықты жылдам істейді екен? 32-де 1, 32-де 6, 32-де 3, 33. Осылай қолымның жылуын көрсетіп жатыр. Бұның да екеуінің ішінде мынандай батареясы бар екен. Бұның да қаншалықты дұрыс жұмыс істейтінін сосын тексеріп көре жатармыз. Естіп тұрсаңыздар, шиқылдап отыр. Білмеймін неге шиқылдап отқанын. Келесі тапсырысымыз. Бұл да трек нөмірсіз келген. Бірақ бұл жерде менің ойымша машинаға арналған неке ТХО дейді. Сондай зат болу керек. Автоматты түрде күндіз жанып жүретін құрылғы. Сапасы айтарлықтай жақсы емес, өте арзан. Бағасы $3 шамасында болу керек, шатаспасам. Ссылкасын төменде жазармын. Осындай креплениясы өте арзан. Бұл жетістіріп жарықта бермейді деп ойлаймын. Енді келесі неке тапсырысымыз бұл. Бұл да дәл осындай ДХО болу керек. Ағылшынша DRL дейді. Күндіз машинаның күндізге арналған жарық, қазақшаласақ. Барлықтарыңыз білетін шығарсыздар. Қазіргі жаңа қолданысқа енген заң бойынша машина күндіз де, түнде де, қаланың ішінде де, сыртында да жарығын жағып жүру керек. Мінекей бұл жерде уже тауар сапасы, креплениясы, болттарымен, роботтар бар екен, тіпті байлағыштармен бірге жүр. Мынаның ішінде ДХО-ның өзі болу керек. Бұл жерде сапасы әлде қайда жоғары деп ойлаймын. Бұның бағасы $10 жоғары. Бұның сапасы көрініп тұр. Сапасы әлде қайда жоғары екен. Мына екеуін салыстырып көрсек, мына жерде ішінде көріп тұрған болсаңыздар, светодиодтары да үлкен, мынанікі кіші, арзандікі, қымбатырағынікі үлкенірек болып тұр. Және сапасы да мынау жеп-жеңіл бір бос пластмасс, мынау кішкене салмақтырақ. Мынаның ішінде де сол екінші комплекті деп ойлаймын, екінші шамы. Бұл жерде дәл сондай, сапасы жақсырақ. Мынаған қарағанда әлде қайда жақсы. Бұлай ұстаған кезде де көрініп тұр. Бұлардың енді жұмыс істейтін, қалай жұмыс істейтін, сосын тексере жатармыз. Әзірге осы. Назар қойып тыңдағандарыңыз үшін, назар қойып көргендеріңіз үшін көп рахмет. Келесі кездескенше YouTube'да сау болыңыздар.